соны білейін деген, қалай дұрыс жолмен жүруге үйренуге. Екі рет Түркістанға бардым. Аха. Сосын, ол қай жылдар болды? 10 жыл өтті, қазір 10 жыл болды, иә? Енді 2010-да соғанда, 2007-лерде бардым, ауылдың кезінде болғансың ғой. Аха. Иә. Ауылды көрдің. Көрдім, ауылдан. Сосын не болды? Жүрек аштырдың ғой шамасы. Екінші рет барғанда, аха, мен түсінбедім ол. Иә. Айтты, жүрек ашу керек, не ету керек, ауылдың алдынан. Міне, көрдің бе, бұлай қазіргі жағдайда, қазіржан, ол кезінде осының бәрін ескерткен аруақтар, емтиханмен ашылу керек деп. Емтихан алу керек деп. Сол кезде біз қуандық, о, мына емтихан деген не ол? Мына сен мына шариғатты ұстануың керек. Шариғаттың не екенін білуің керек. Сен шариғаттың өзін ол жақында ұстадың әлі толық. Қазақтың шариғаты мен ол арабтың шариғаты бөлек. Бұрын ба, ол міндетті түрде сен ана болған қазақтың дәстүріне аяқ жауып керек, бас жауып керек, үнемі жатқанның өзінде де басын жауып болу керек. Мына сосын есіңді жинау керек, бой өрісін жинау керек. Сонан кейін барып, мына сосын барып, мына алғашқы мына тазару ордаларын өту керек. Олардың бәрі қалды, оны бұлар білмейді, өздері де қазір ол емес. Сөйтіп жүріп енді сен соған енді саған уәде бергізіп қойды. Енді сен жүрек ашуға барып, сен Құралбайға уәде бердің да. Ертең бұның бәрі бала шағаның бәрін алдынан шығады. Өйткені мен Алланың жолына түстім, соны меңгеремін деген Алла жолында соғысамын деген уәде ғой, жүрек ашыру деген сол кезде. Сонан нұрдан алдың, сөйтіп жағдайын жақсарғанда шығар мүмкін, оны білмейміз ғой қандай. Бірақ енді жасың нешеде қазір? 25-ке. 25-ке келдім, көрдің бе, баланы 2 жасқа дейін емізу керек, 40 деген ақыл ұмтылады, ақылын жұмсаған азап беремін деген. Енді қара ойла. Сен ол 40-қа келгенде ақылың толу керек, сен ол кездерде қазір 45-тесің, 45-тің кезінде. Ол нағыз ақылың толған уақыт қой енді бәрін үйреткен. Енді сонан бері қарап отырсаң, әлі түк алға жылжымағансың да. Қайта әйтеуір оған да шүкір сен мына бүйтіп ізденіп соны жүргенің. Бірақ бұның артын бар, кеше сол уақыттарда көрдің ба қалай болды. Сен соған ештеме түсіндірмей, сен өзің енді, сен оған енді сен енді бір кінәлауың мүмкін. Оған маған аққулар түсіндірмейді немен. Бірақ ол аққулар түсіндіретін жаңа, сен еркексің ғой, бұл айналып келгенде сен ата баба дәстүрің ғой. Мен Россияда болдым дегеннің бәрі ол қате нәрсе деді мен. Оның өйткені сен қазақсың, сен Россияда емес, сен Америкада отырмын. Бірақ сенің қазақтық дәстүріңді аманат қой, тіліңді, сен діліңді, сен сақтау үшін соны аманат берген. Енді қазір соны сылтау айтып отырсың, мен Россияда болдым, тілім де дұрыс емес. Оның бәрін өзің ізденбейтін болсаң, мысалы саған ешкім бермейді, Құдайдың өзі соңғы қарайды. Сендер маған бір қадам бассаңдар, мен сендерге 10 қадам басам деген. Яғни сенің бір қадамың деген сөз, бір амалыңды 10-ға көбейтемін деген сөз. Көрдің ба, сен енді не амал, ештеңе амал жасаған жоқсың. Қазір қарап алсаң енді бір мөр аштырған сұңқар дегенге мен таңғалдым, ол қалай болды? Мен оны түсінбеймін. Білмесең неге сұрамадың? Енді қазір осында келіп отырсың. Ата жолдың тұрған жазбаларын оқыдың ба? Ата жолы оқыдым, былай түсіндіріп айтты. Таза дәрет алып, таза жүріп өтті. Көрдің ба, міне, қазір видеоларда қазір мен қанша осы 140-тың үстінде ол бейне жазбалар түсіндіріп, әрқайсысы 25 жарты сағаттан қалғанда соның өзі қаншама айтылды. Қаншама неше жылдан бері осы айтылып келе жатыр. Осының бәрі түсіндіріп келді. Енді қайыр сендерге біздің бір неміз осы ордаға келген кезде соларды қайтадан өзім қайталап отыруымыз керек та. Айналайын, тұр ғой, мына телефонда тұр, неде тұр. Бұл сенің өмірің, тағдырың. Бұл сенің тағдырыңды мен түзе алмаймын. Сен өз тағдырыңды өзің күреспесең, жөнмесең, бұл әрі қарай кете береді. Жарайды, сен енді сөйтіп 45 жасында деген енді қарасаң, мен де сол 44 жасында келдім ата жолына. Бірақ сол келесі алып бұны түсін, осыны айқылып ойпырмай, мынау деген бір баптың жолы ғой деп, мен керінше сол ана күресіп кеттім сол кірес алып бұны. Сен де менің жасымда келіпсің де, менің жасымда сен де ата жолына келген екенсің. Ағылдың бар кезінде. Қазірген өткен оны неден алып отырмын? Сенің сырқат белгіңнен қарап отырмын да. Өткенде саған сырқат белгісі қойылды. Сол сырқат белгісі қарап отырсаң, сен түк бітірмегенсің да. Жасың ана, 25-тегі жасыңа лай жұмысты. Қазір 25-тегі деген енді ол деген ердің жасы ғой, халыққа оны неге айтып отырмын? Сен қазір мына сені Раушан емес мына. Сен сол жетектеуің керек еді мына елде. Міне, саған сол үшін осындай қасиетті берді, аманат қылды.
Ал енді оны жедетінде қазір енді сенде еш қандай бір дайындық жоқ та. Алма ақыл енді қазір осында келіп адыр. Ол енді қуат қой, айнықын оны да сұрау бар. Сен атаның әрі уақыт артылы осы немен жалғанады. Оны әрі қарай алып кете аласың ба? Көбісі мен соны айтымды, алып кете аласың ба соны әрі қарай? Енді осын сен сақтап, әрі қарай оқып, ізденіп, осында әрі қарай сен алып меңгере аласың ба? Ол қасиет. Ал енді оны не қылмайтын болсаң, әрі бұның қазір осы сенің қамшы алып, ертең анау қалай осы солай жүріп, оның бәрін тастай салатын болсаң, ол өмір әрі қарай қиындай береді да. Біз қайта өмір жұрттың өмірін біз осындай қиындатып жатырмыз. Келеді, тазарылға келеді, бәріне қалады, аман жоқ, боқтықтардың ішінен тасап кетеді, тазарып жақсы болып қалады да, шамалы уақыттан кейін бұрынғы ескі өміріне қайта береді да. Сен енді шамалыдан кейін өмір дұрыстады, ой осы неге бар қиын деп сенің мәселеңді шешіп тастайтын болсаң, қайтадан оның бұны бас киіміңді кимейтін болсаң, тініңді түземейтін болсаң, мен Россиядан келдім деп. Маған сен Россиядан келіп, Құдай саған жеңілдік береді деген шешерге жарым жоқ бұл. Сен қазақсың ба сен? Қазақ туралысың. Сенің ата-бабаң қазақ. Бәріміз тегіміз қанымыз бір. Содан сұра аласың да? Қазір білмеймін мен сенің тағдырыңда қандай болғанын. Мынандай сан дәл осы қалпыңда сенің тағдырыңда қазір қиындық сынақ бар. Міне. Себебі сен соны өзің қолдан жасағансың. Ол қалай? Сендер жастарыңа қиындық жамандық келсе, оны ешкімнен көрмеңдер, өзінің қол екі ісінен деп біліңдер деген да. Сонда енді сен уәде беретін болсаң, әрі қарай алатын болсаң, ол енді біздің міндетіміз ғой, келген адамдар қалай да өзінен. Бірақ енді оның бір несі бар, енді ол себебі неге? Сен қазір ішіңнен ғана шыға бастайды бәрі-бірте-бірте, ол көлеңкелеріңе болады, сен сол көлеңкелеріңді қырықтың қайттан өзіңе шабуыл жасайды, соны қорытуың керек. Бір, енді оны әрі қарай жалғастыру үшін сен енді ақылға күш қуат беру керек, оған ақыл ғой қарсы тұратын. Егер де сен соны қой мен ана жерден көрдім пәлен айтты деп ана әйелдердің айтқанын жүретін болсаң, сенің ақылыңа ол қуатын өзің оқуың керек. Өзің ана осы ата жолын рух дегеніне, жан дегеніне, жалпы әруақ дегеніне, солардың бәрін дамып ізденіп не қылмай, сенің ақылыңда күш болмайды. Ақылға күш берсең, сол кезде ақыл сол алған күшке қарай өседі. Оған алла тағала нұрын беріп отырады ізденінің. Бізде қазір не істейді? Алладан сұрап отыр, ой мен ана бақ алдым, мен болдым, мен соны ақылды болып кеттім дейді да ақыламын дейді. Сен ақылды өзің сол жерде ана дұрыс қой, енді батамен әдеп кезде бәріміз де батамен жүрдік, бірақ сол батаның бәрі өзгеріп кетті де, көрдің жұрттың да ақыл жетмей қалды да, сол ана бата қалай өзгерді, жұрттың бәрі солай құлап. Ал егер ақыл сөзі өскен кезде ол айтатын, ой мынау сөз өзгерді, бұл дұрыс емес деп адам жүріп қабылдамайды ғой. Қазір сендердің жағдай сосындай мінекей. Егер ақылыңды қазір осы алған осы қуат қазіргі кешегі былтырғыдан да биылғы жағдай қағида бөлек, сонымен жүруге талап етеді. Сіздің сұрақ сұрайын дегім, мен кешірім сұраймын, мен осы ата жолы оны мен бірінші білмедім, түсінбедім, ол кінә менде де бар шығар. Үйде бар шығар деген емес, шығарып алыпты да, кінә өзіңнен, өйткені ол барлық адамзатқа, біз қазақ халқына берген алланың нығметі сыйы ғой міне. Олма сені бақытты болсын деп, сол күннен бастап сен осына өзің неменен қазақтың дәстүрімен меңгергенде, бұл кезде сен сені алла тағала халық алдына шығарар еді да. Сен мүмкін жазушы болар ма едің, сен мүмкін бір бақсы болар ма едің, сен бір әйтеуір сені алла тағала бізді боқтан адам қылғанда сені басқаша қылады да, өмірің басқаша болады да. Сондықтан сенің мына ол менен болған шығар деген ол екі кінә емес, мен оны қабылдамаймын. Жоқ, мен дұрыс түсіндірмедім, мен басқаша түсіндірейін. Мен осы жолға келгенде біз обыкновенно өмірді өткіздік, бүкіл үкімет үйретті бізді солай. Мен енді өзім осы жолға келгенде, мен осы жолға емес дәрет дұрыс алуға үйренуге кіргем, Құран оқу үйренуге кіргем, иманды жолына бет қараймын деп, ата жол, біреуді емдейм, жетелейінім. Тұра тұр, мұна бұл қателік не болсын? Ол біреуді жетелеу, емдеу үшін сен ана Аллаға жақындауың керек, сен арқылы Алла тағала қуат беретіндей дәрежеге өту керек. Сен дүние ортада тұрған оптика ғой, сен ана сәуле, сенен түскен сәуле Алланың нұры сол кәдімгі ана призмаға түсіреді ғой сәулені, соны көр. Сол сияқты сен ана қызыл жасылға бөлетіндей дәрежеге жетуің керек. Оған мысалы қолған толық мен жеткен жоқпын, енді жұрттың бәрі қазір халық емші болады. Ол емес, сен өзіңнің отың басында
әйелің, балаң соларға сен анау сол қуат қосатындай болуың керек. Міне. Сен өзің саған егер сен өзіңнің отбасын түзелмейтін болсаң, сен кімді сен емдеп, кімге сен деп, оны емдеу деген Құдайым дейді. Міне көрдің бе қазіргі жағдайым міне ең ал жарайды. Бұның бәрін қояды. Енді қазір осы туралы міне қалыпта осы ізденіп жатыр, қалыпта тыңдап сұрақтарын қойып жатыр. Қазір неше жылдан бері ата жол енді ол кезде болған жоқ. Рас, сендер неңіз 2007-те бірақ болған жоқымыз, 2007-те сол болды ата жолында. Жарай, ол енді білімділерге еріп неғанша, сендерге жетпеген шығар. Енді бүгінгі таңда, енді қазір мен көзін сұрайын да, сен алып осында келдің, менімен кездесуге. Көбісі менімен кездесуге келгенде, дайындалып келеді да. Ал мен не жазып жатырмын, не айтып жатырмын, қалай қылып жатырмын, адам енді білу керек қой сен қайда бара жатқанды, кіммен сен осы бірге жүргің келеді, сен кімнен қандай шипаң, соныдан білу керек қой, сосын айтып сорғызған, соған мен сұрап жатқан, бүгінгі таңда ата жолының қағидасы, мен күнде айтып отырған, сен соны тыңдап отырдың ба, соны оқыдың ба деп, сен оны оқымағанын толық жиылмағанын біліп отыр. Жарайды енді оқымадың, енді осыдан кейін ал енді, сен мақұл енді қамшы аласында кетесің, сол халқымен халық болсаң, ол қайтадан кіріп алады саған, міне мен соны айтып отырған. Сен қазір енді қазір мына ата жолында бұрын келдің, білмедің. Саған жүрек аштырды, саған білмеді, осындай жағдай келді, бір белсіздік болды, білім болған жоқ. Иә, ол кезде енді қазіргі мына дәрежесін келіп отқан ең ата жолыңнан нағыз биігі де осы келді. Тар соған келіп отырсың да, ең сол биігіне келіп отырып, сен осы қамшы алуың керек, не алуың керек, сен алатын сол қуатты алуың керек ана биік. Тар сол алдың кезде нұр ана мөріктен алған нұр сияқты, бұл да сондай нұр аласың, сен ақ қуатты. Енді сен соған сен алып жүре аласың ба деп сұрап отырмын да. Сен осы уақытқа дейін түк дайындығың жоқ, қазір оқуың да жоқ. Мен кім екенімді білмейсің да? Білмейді. Білмейсің кім екенімді. Сен бірақ келіп отырсың тағы да, баяғы қылығыңды қайталап отырсың да. Мен туралы сен білмейсің, бірақ енді мен туралы ешкім айтпаса екен, жарайды, оны қазір мына күнде Раушан да білмейді, оны басқа да білмейді. Ал маған әйелдер мені бағалай алмайды, өйткені әйелдер болса біреудің өсегімен бағалайды, біреудің айтқанымен ой ол тоқберген деген баяғы ауылға қашқан дейді, өйткен бүйткен сондаймен айтады да. Жарайды. Бірақ енді алланың берген хикметі бар ғой, мына жаздырып жатыр ғой. Білім тұр. Ана видео таспа дегеннің өзі ютубтегі қазір 142 оның көбейінші қанша сағат шығады екен. Сен оны айлап тыңдайсың оны. Сол жиырықтаны мойымер де бар, не бар, енді сенде сонда ізденіс болмайтын болса, та сонда белгісіздікке түсейін деп тұрсың да. Ертең сені жоғалтып алайын деп тұр, өйткені неге? Сенің анау тұрған көлеңкелерің сол тұрғаннан бұрынғы тұрған деген қайтадан сені шабуыл жасайды, соған ақылың сені лайық бола ма болмайды ма, мен осы жағына айтып тұрмын да. Егер де сен оған сол көлеңкелеріне қайтадан соған сені сүйреп кетеді, саған соған жетелеп кетеді, соған сен қайтадан түсетін болсаң, құрым мен саған түсіндірмеген, мен саған айттым, ертең алланың алдында жауап беремін да. Ана неге қамшыладың дейді да, мені сұрайды. Ауылдан сұрады ғой, неше жыл жатты. Соған анау тұрған эпилепсия қояншыққа неге сен мөр салдың деп ауыл жауап берді міне. Анау тұрған ақымақ қатындардан неге сен мөр жасын, алланың нұрын солай тарат дедің ба деп, алланың алдынан соған жауап берді ғой, мен сұрадым ғой, неге көп жаттың деп, 7600 ана ақ болдым сұңқарға мен жауап бердім деп. Сол сияқты енді қазір мен де осындай ірілістің шабуына ұшырап жатырмын да, өзім сияқтыны алып келеді. Енді қарасам аяғым міне қазір жатыр, әлі аты не болмаса анау қамшыланды. Түркістен сұрап жатқан, Түркістанға бардың ба десем, бір рет бардым, Ясауи мен Арыстанбабаға қайттым дейді, болды. Солар келіп жатыр, мен сол енді бәрін аяй бергеннен не пайда? Ертең алғанда енді ол я ана жағын білмесе, ана жалғалып кетпесе, ертең барғанда бір бәлеге ұшырайтын болса, сол ібілістің қақпанына түсіріп жұртымды қасіретін болса, мен жауап беремін оларға, өйткені неге? Неге соны айтпадың дейді да? Сондықтан мен қазір әрқайсысына осылай уәде беретін болдым да. Міне ертең басқа бір жағдайға түсетін болса, осыны алып менен көрмейсің, өйткені өз басынан, өйткені бұл оңай нәрсе емес. Қазіргі жағдай еркектердің ақылдарының мінекей бізге келетінде соларыңыз. Қазір мына кім келді ме ата сұрады, енді бұдан шегіміз жоқ. Келді ана Гүлмира деген біреу, осы ақ буын келді, айыпты түсінбеді, жамандықтан келді, жақсарды, ауылда ұялтта қазіргі енді зарлап жатыр, қандай қиындыққа түсіп, енді сол өлер алдында екен тағы келді, қазір келеді осы жерге. Осындай жағдай болды. Себебі неге? Аға берген Құдайдың несін тағы берген, оны қадірлей алмады. Сен бір рет беріпті Құдай саған, жүрегіңе мөр ашып, жұрт жете алмай жүр соның.
Ағылдан мөр алу деген ол деген үлкен бір хикмет қой, соған жете алмай қазір аралдан ашылдым, неғылды, қайықты онда жоқ, нұр болды, ағылда ғана болды. Сен соны алған еркексің. Сен сол ағылдың өткен 10 жыл болыпты, 10 жылда сен 10 қадамда баспағаныңды алған. Бүгін сен 100 қадам басуың керек еді? Бардық қой, 2-3 рет. Сен барды ғой, жоқ, мен сен ақылыңа қазір сезіңе қарап тыңдап отырмын, сен не білесің деп. Ол барғаныңды, өзің үшін бардың, өзің үшін не қылдың. Енді қазір сенің осы сол жағдайыңа байланысты сен басында тағдырыңда сынақ бар, тұрғандығың. Бірақ оны шешу үшін сен енді сен осы болды деп өзіңді өзіңді емес, сен алға басуың керек. Сен өзің атаба қауын көтеруің керек мына. Оны қалай көтересің? Міне, мәселе сонда ғой. Енді оны қалай көтересің деп мен саған 10 жылдан бері жазып жатқанның бәрін саған ежіктеп оқып отыра алмаймын ғой, былай көтер, былай айтты. Мен саған енді ақыл бермеймін, өйткені ол ақылдың бәрі жазылып жатыр, білім болып. Болды. Соны сен оқып, соны алып кете алсаң, онда жағдайың жақсы болады, бақытты боласың. Егер сен оны әрі қарай оқып алып кете алмайтын болсаң, сен кәдімгі қамшылаған түк те пайда жоқ та. Құр өзіңе ана сонымен арпалысып жүріп қаласың. Мен қазір осылай болды. Әр оқ сені өйткені осы уақытқа дейін әлі сандымайтын болса, енді осыдан өте бастың, енді біл сандың. Өйткені енді сен алға қадам бастың. Сондықтан енді сол уәде, сен еркек уәдең керек та, мен болды. Өзім меңгеремін, мен еркектерім солай сұраймын, мейлі ар жағы ақыл аз болсын, білім аз болсын, бірақ осында уәдесін аламын да, ертең Құдайдың алдына барған кезде мен жауап бермеймін. Кім біледі қай күні мен кетіп қаламын. Жауап бермеймін мен. Жауап бермеуім керек. Өйткені айттым ғой, мен ескерттім, оқы дедім, түсіндірдім. Енді оның артынан не керек енді? Мен оларға сендерді керемет қыламын деп айтқанмын, Иса пайғамбарымен солай сұраған. Сендер солардың бәрін құтқарамын дедің бе? Жоқ деген. Алла ол, сен мен қасымда болдым, құтқарушы өзіңсің дедім. Өзіңсің деген. Құранда аят тұр, сол сияқты ғой. Мен ешкімді құтқара алмаймын, ешкімді емдей алмаймын, барлығы өздерімде тұр. Мен тек ортадағы сол Алланың берген нұры соны себепшімін де болды. Сондықтан осы екі ортадан екеуміз келісіп алайық. Егер де соны әрі қарай алып кетемін дейтін болсаң, мен қазір бастап кетем, бар болды. Бірақ анау жүріп алмаған қазір көбісі біз сендердің күн нелеріңді қараймыз. Тағы осы ілбісін қақпаны болады. Біреудің жұмысы бар, оны осында қазір бір жарым ай болды. Бір қамшысын тауса алмады. 14 күннің қамшысын бір жарым ай алып жатыр да. Бір жарым екі айға кетті. Амал жоқ, мен де отырмын, мейлі тәуекелім деп. Бірақ осылардың бәрінің сұрауы бар ғой. Сондықтан сенен қай уақытта оны біреулер алса, түнге түнде келейін дейді. Өйткені оның сонда Құдайдан алатын үш жердегі нәрсесінен оны анаусы біле. Ой, оны да тәуекел, мен бір өтірік алдасам да бір құжат алайын, жұмысқа бармайтын бір себебін табайын, сөйтіп мынаны алып алайын, я болмаса кезексіз демалыс алайын деген бір тәуекел жоқ. Бәрі анау да анаусы жұмысы бәрі бейіп тұру керек. Оның келген адамдар асығып келеді. Мен не пәлен уақытта билет алып қашан қайтамын дейді да. Сен тамағыңды істеп қалында бүйтіп отырғаныңда оның шаруасы жоқ оның. Ана өзінің ана жақтан дүниелігі артып тұру керек. Сосын ол ем қонбайды ғой. Соның өзі шипа болмайды. Мен осыны айтып тұрмын. Сағын ай тоқтаным жұрт та болсын естісін қазір қаншама адамда келгісі келіп жатыр. Енді бірінші мен, конечно, анау бір вопростарым өзіме сұрағым не болған сізге. Ана мен 2 жыл әйелім апаттардан ұшырап қазір. Иә. Осы дүниеден 2 жыл бақтым оны. Үйде пастенде қайтыс болды. Қай жылдары? Осы міне. Жақында ма? Жақында 5 ай өтті. Міне 5 ай көрдің ба? Осы неден пайда болып жатыр? Осы сенің ертең барғанда осыған мінекей бірінші жауап осы. Себебі сенің алдында тұрған осы тағдырдағы тұрған қиындықты жеңілдету үшін саған осындай ата жолын алып келді. Сен әйелің қазір бақытты болып екеуің бірге жүретін едіңдер. Бірақ сен соны ізденбедің. Еркек тұрғысында сен соны шариғатты меңгермедің. Егер де сен тазалықты ең болса меңгергенде сол дәрежеде сенің әйелің онан аман қалар еді. Сол нұрды алдыңда сен соны жоғалтып алдың, содан кейін осындай сынақ түсті мінекей. Ол не болды? Мен айналып келгенде ол қазір соның әйелің өсі. Енді әйелің ар жағында ақыретті шырылдап тұр. Ол ар жаққа барып білді қателікті. Осының бәрі неден пайда болды? Сен онда әйелің дәретпен жүрді ма? Жүрген жоқ, міне жүргізе алмадың, міне еркек тұрғында. Көрдің ба? Жүргізе алмадың. Өзің арам тамақ жедің соның қолынан. Осыдан пайда ол, қазір осы жалғыз сен емес. Қайта анда сонда дәрет алып жүрді. Мейлі ғой, қазір енді қара, енді былай келісуге бар. Қазір жағдайда сен енді неше күн болды мысалы мәсіге келгенге? Мәсіге бір жұма атсы. Бір жұма, көрдің ба? Бір жұма. Дұрыс қой, енді қазір
Саған енді кәдімгі қамшыны қосқаннан кейін сен ана осы ана тұрған өзің жақпаған әлі түтін тұрған сасық мистер сыртқа шығады, ол қайттан тез еніп өр. Сондықтан оған былай келіскен дұрыс та, сен әуелі осы мәсіні 40 күн киіп, осымен осылай дәретін сақтап жүрсең, осының өзі Құдай шипа береді мінекей. Бұрынға осының өзі. Осының өзі сен әшіңді сасық жабатын, толып дәретпен жатып, жатарда мына бас киімді шешпе, қай жерде болсын бас киім тастама, тенің, денің, мына терің жібісін. Сосын сол 40 күннің ішінде сен өзің түсінесің. Содан кейін сен дәретсіз мына сыртқа шыққан кезде өзіңнен өзің жеркенетін боласың. Сенде дәм сезу, иіс сезу қалған, арамас жеме, еш жерден мына көшеден тамақ ішпе. Сен осылардың бәрін дайындап кеш, қалып 40 күн өтіп, соған мен өзі ашыңыздар қалай өзің. Мен соңғы енді қазір айтамын, енді сен соны сені қарапайым ғана мынаны меңгермей, сен осыдан 10 есе жоғарғыны сен меңгердің деп келіп тұрсың қазір. Көрдің бе? Бұл қазір саған алатын нәрсе сенің 10 есе жоғары. Ол Құдай мен анау тұрған сен өріңе қайттан жалғану. Сондықтан сен былай қыл, сол сынақтарыңнан өте көр. Жұмыста қалай қыласың, басқа жерде қалай қыласың, ол мен басымды қатырмаңдар. Ол сенің шаруаң да. Сен жұмыста қалай киінесің, қалай қыласың, есебін тап соны. Соны қалай да Құдайдан сұрап, намаз оқисың ба? Оқысаң жақсы, намазыңнан сұра. Алла тағала маған кешірім, сен намаз емес, Құран. Құран оқыдың, Құран неше рет оқыдың қазақшасын? Вот қазір 5-6 ай ма, 1 жыл ма, солай күнде оқып отыр. Күнде оқиын, неше рет оқып шықты? 10, 15, 20? Қазақшасын оқып жатсың ғой? Қазақшасын. Иә, 10 сен құрған деп, жоқ, қазақша оқу керек, 30 шақты оқу керек құрғанда. Сен әуелі осы менді қалыптастыршы өзіңді. Сонда сенде адам сезім пайда не болса, сенде ең болмаса киімге, мына дәретке, тазалыққа, асқа деген жауапкершілік пайда болса, содан кейінгісі тәуекел. Мен сені соның қаржаны қарамаймын, сені соның тазартуға мен сен қабылдаймын. Ал қазіргі жағдайды қарашы, сен бар болған қонақтың келген. Сен әлі белгісіз жұмыста оны сақтай аласың ба, сақтай алмайсың ба? Жоқ, жұмыста мен күйіп жүрмін, маған бәрібір не айтып отыр. Мен соңғы қонақтың ғой, сен енді соны енді бір айға жеткіз. Үй жаққа бара жатқанда жуырда мамам қайтыс болды, мамам. Сол кезінде мен жолға кейдім мәсі, тақия бәрін солай дәретпен барған, а мен ойладым таңертең дәрет аласың, сосын жүре бересің, ана полностью дәрет алмау керек деп, мәсі кейгенде мен солай сын. Енді мамкомды өзім барып жерледім, анда орыс жер, Россия, енді өзім молда алыс болған, өзім Құран оқып, кітаппен ана жаназасын шығарып, жерледік. Қабыршылер ел жиналды. Содан бері тақиямды шешіп, жолда келе жатсам, менде қақпыты тақия кейініп тұр. Менің мамкамның әжем, ол кісілерді ем деген, білмейм, қаңа қалай неген сол кезінде. Солай жол бойы, мен жолым ашық болып, бәрі жақсы болып, содан мен сезіп қалдым. Токы мен мәсі кейдім. 3-4-5 күн жүргенде тақия кейдім, содан менің бойыма күш қуат кірді, соны мен сездім. И өзім сезіп, и қағаз Раушан Татиевке келіп, ол айтады, жоқ, біз бата алып жүрдік, мен осында шешімдер көп, вопростар шешіп беріңіз деп, сонда көп, жоқ дейді, сен осылай, енді бір кісі бар дейді, тақия кейіп. Сосындан мәсі кейіп, дәретімен дұрыс жүрсің, үйренсің. Мен сол осы күндерді кеше той болды, праздник болды. Мен все равно тақия шешім. Енді былай-былай, оны келсек, енді осын сенен 40 күн ұстан, сосын енді бүгін қайттан сенің бізге өтірік айтуы мүмкін емес, біз өмірі қыран не сосын аруақтың ұқсатын алаң, бола ма болмай ма дейді. Өйткені мынау ауыр болып кетпесің, кім біледі сенің алдында қазір қандай сынақ тұрғанын оны білмейміз. Сондықтан осы 40 күннің ішінде ең тағы бір амал бар. Қазір бұл айналып келгенде аруақ көтеру, сені қорғап тұру керек. Қандай бір жамандық неден, не болса соны алдын алу керек. Саған біреу қиындық, бір жамандық тигізетін болса, соны аруақ сенің алдынан неп тұрған. Қазір көбісі сол аруаққа жалғанбаған. Сондықтан енді сен не қыл? Мүмкіндік болса, егер де қолынан келсе, ана 3-7 жина, бір мүмкін ұзақ уақыт қанша уақытын 3-7 20 мың теңгені жинап, ата жол қолына салып, ана сосын алда, өзің ана сол әйеліңнен бастап, бүкіл ана танысың бар, нең бар, жеті атаң нең соның бәрін тізім жаса. Тізім, список, тізім деген, тізім жаса, жеті атаң, өлген адамдардың.
Витададынға кіреді ғой. Өмірден өлгені сұрасты, мен соны дізім жасады, сонан мен қатын құран шығарам. Қатын құран шығарғаннан кейін, соның ішіндегі қай атаң сенің дұрыс бола кеп саған жалғанады. Яғни Алла Тағаладан не түседі, саған үкім түседі, сені қорғай бастайды. Сол қорғағаннан өзің түсінесің, өміріңде бір былай бір өзгеріс басталады да, бір қиналып жүрген жағдайын өзі шешіне бастайды. Сен қазір келген соған келіп тұрсың мінекей. Біліп тұр ғой, сен осы айтқан жоқ қамшы алғаннан кейін өмірің жақсарады деп. Оны сен әуел шынында жақсарады ғой, бірақ енді қара, бұл қамшы деген онан жоғары тұрған нәрсе. Иә, дұрыс қой, енді қазір сенің қамшы алғаннан кейін сен ана үш рет жалғастыруың керек, сенің ойың түзеледі, ойың түзелген кезде ананы ойлау қабілеті болады. Бірақ сен оған дайындығың жоқ, өйткені сен тілің де әлі келмейді, қазақ тіліне толық. Сенің әлі мынау құранды оқуы не оқуың келмейді. Ол адамның қазіргі сен анау неге ақпаратты жалғаның керек. Сен оған дейін дайын емессің. Жарайды, оның бәрін қояйық. Бірақ сен қазір әуел осы айтқан нәрсені орында міне 40 күннің ішінде осы бойы өрсін өзің қалыптасын, сен соны айтын жақсылықтың сол мынау тұрған сен мәсі бас киім дәреттен сен осыдан жақсылық ілген, егер де бұдан ажырасаң сенен көп нәрсені ажырайтыныңды және түсің де түзеле бастайды, түсің түзелсесің деп сонда ғана түс келмеген осы ман келгеннен кейін осы күндерде бірінші үш күн мәсі киіп не жүргеннен кейін маған енді түс көріне бастады, көріне бастады и алдымнан бәрі шығыватыр. И вот қазір мен адасып кетемін деп осы күндерде қорқып адасып кетемін деп сізге келіп жатырмын. Мен ең соң не алсам, сосын мына ата жолын кәзіне алсам бір ғой, ана телефон не алсам, қалған уақытта ана видеолар тыңда, үнменен сен көп нәрсені түсінесің, түсінбей жүрген нәрсенді. Сол ана тіптен оқуға қиын болса ана видеоларды бос уақытында тыңдай бер, тыңдай бер, ютубта тұр, мойымерде тұр, сонда осы қағидалардың бәрі қайта қайта айтылған. Сен соның бәрін сен қазіргі жағдайда келесі келгенде мен тек қана бір осы қамшы аламын деп келемін. Саған енді әрі қарай сен сол қасиетті меңгеретіндей дәрежеге келуің керек. Көрдің ба? Саған кім біледі сонда шешең сондай болатын болса, саған тұрады, оны тұрады. Саған енді білімді бұрынғы аталарым ешқандай жазбай ақ, оқымай ақ әуре болған ғой. Сол әулиелікті жүйеге жалғануың керек. Саған мүмкін әйелмен көрсетіп отырады. Бір осында сендердің араларың шығады. Мүмкін түсінде көрсетіп отырады. Бір қателіктерді, бір нелерді, яғни сен сол түс көру арқылы сен ата жолына қызмет жасайсың, көрдің ба? Сауап жасайсың. Яғни сен түсіңді маған айтып отырасың. Мүмкін саған құпияны көрсетіп отырады. Сенің түсіңе қарап, өйткені сен өзің түсінбейсің, оны мен түсінемін. Саған сондай түстерді көрсетіп отырмын да? Міне, солай сен енді осы мына сұңқарлығыңды сөйтіп бекіте бастайсың. Сонда сен анау тұрған енді ол қарыз болмайсың енді өзіңе өтсең. Сұңқарлығыңды сен түс көру арқылы, мүмкін сен анау бір қазір қаншама аталарымызды жоғалтып алдық. Оны зират орнын білмейміз. Олар сенен шопырсың ғой енді қанша дегенмен. Саған өйткен жер танисың, саған көрсетеді, қабанбай батыр қай жерде жатыр, анау жерде сондай сондайға біз сені ол қасиет болсын мен де іздеймін еркектерді. Осы біз сені сол кезде топқа қосып әрі қарай сосын кете береді, кете береді. Әр адам міндетті түрде сен халыққа бата бер деп жатқан жоқ, сен біреуді бір жаңағы не деп жатқан жоқ. Сен өзіңе лайық, өзіңе сен нені тез осы жұмысыңда неғылмасын, үйіңді отбасы дұрыс болсын, соған қарай енді әрі қарай саған сен осыны қалай меңгересің, соған қарай сен енді басың жалғыз болмау керек. Саған лайықты әр уақытта өзі қосады да, жары қосады, отбасын құруың керек. Ол отбасы ертең бала шағаңа қалғанда ол зиян тигізбейтін болу керек. Кешірім сұраймын, осы күндерде мен 5-6 ай өтті, бір әйел қасымызға қонып келді, көшіп келді. Нормальный әйел, жақсы жұмыс істеп нетіп жатыр. Сосын ол маған енді өз жүрегін ашып жақындап айтады, мен де жалғызбын, сен де жалғыз, менің күйеуім қайтыс болды, сенің отыңды естіп отырмын дейді. Түнінде дейді, мен құмалақ салдым дейді өзі. Мен ақ көйлек киіп мына осы тұрады. Енді оны мен осыны айтып отырмын. Сондықтан сен қазір осы мынаны асықпа қырғыннан саған аян мен жетілік дейді. Соны қоса ма, басқаны қоса, бұл жерде сенің тағдырыңда бақытсыздық тұр. Тұрдың ба? Сенің тағдырың онда ол жесірің, онда да бақытсыздық тұр. Сондықтан ол құдай енді мысалы екі бақытсыз ұқсас қосылатын болса, онан тіптен сенің ертең ұрпақтарың онан сен көбейтесің деді. Басында енді бір емес екі бақытсыздық пайда болады. Сондықтан енді саған мүмкін ондай бақыт, андай сендегі тұрған бақытсыздық онда жоқ. Керісінше сенде бір бақыттылық бар, бір нәрсе бар, сол ашылмаған.
Сол сен сол бақыттылық онда бақытсыздық болыпты. Солай екеуіңді алмастың, оны құлай көрсет. Бір жақсы, бір жаманды құлай. Тегей. Сондықтан сен айының оны құлай көрсетеді де. Сен қазір өзің жұрттың несіне алданба енді. Сабыр сақта, тақуалық жерін сен мына тазарған сайын түсіңізге, сол түсіңе тағдырыңа жазғаны ғой. Енді оныңдай жағдайда сен мынандай тағдырыңды. Сен осы шешімді шығарасың, сен енді жаңа айтып отқан жер барының теңге құрбан шығарды, Алладан өзің сұра. Алла Тағала маған болашақ жарымды көрсет. Кім болады деймін? Оңды көрсетеді. Міне, Құдай мен ұйғырды сауда деген сол ғой. Оның алдында кешірім сұраймын. Тағы бір жұмыста жаман емес, екі баласы бар, 35 жаста тоже маған жақындап өзі нетіп көмек сұрап, енді балаларына мен де көмек жасадым, қолымның келмесе де келді. Там етік әперіп, нетіп, ол қиналып жүрген. Дұрыс. Ол да маған айтып отыр. Сізді маған ұнатып тұрсыңыз, но чтоб мен сені жақсы әлі көремін деп айта алмаймын деп. Мына кісіде вот. Енді қараңыз, енді болмайды. Осының бәрі болмайды. Егер де анау әйел адам Құдайдан қорықпайтын болса, ол қазір ғой мұқтаждық. Еркекке қосылып алып, сосын ертең туып өзіңе дәңгір тағып орнатады. Оның осындай жағдайлар көп. Сондықтан мына сенге иман іздедім ба? Саған қосылатын Құдайдан қорыққан иманды болу керек. Міне. Оны Құдай таңдайды. Сондықтан ол ана жүрегінде иман, Құдайдан қорыққан болмаса, қазір әйелдер көп Құдайдан қорықпайды. Олардың халықтың несінен қорқады да, сен ана арсызға не айтқан, сен одан сайын болғанасың. Сөйтіп жүріп, сен ана әйеліңді құртасың ана жақты жатқан, сенің күтіп алады қуатыңды. Осыны әйелің өзің жолыңды ана жақтан күтіп алады. Сондықтан саған қазір міне дұрыс жолы, мына 40 күн, 10 күн ба, енді бір ай жалғастыр. Бір айдың соңы ана арасында сосын хабарын біліп отырасың ғой, хабарлар. Бір ай жалғастырма ісіңді әрі қарай. Ана енді тыңда, Құран оқы, соның ішінде талай түстер келеді, жаңа амалдарды орында. Сосын барып, сол енді бір айдан кейін хабарлассаң, келсем, өзі болады, өзі біз әрі қарай сөйлесеміз, дайын болдың ба, Құраннан сұраймыз ба, қамшын жалғастырып кетеміз. Ал қазіргі жағдайда сен оған дайын емессің. Өзің үстіне бірі, таза тамақты мына неге тойға барасың, дайынсыз барасың ғой. Сен жейтін тамақ бәрі тұр, той, неше түрлі тамақ тұр. Соның бәрін сен оның асқазаның ешқандай дайын емес, соны жей берсең анау ашасың, оны сен әлі оның дәрінде неңде білмегенсің, ой мына қызық екен деп жүрсің, соны аласың ғой. Бұл да сондай жақсылықта. Қазір сен келдің, бұл да соны аттаған ғой рухани. Сен күпті болып қаласың да, сен әуел мына дәреттің несін жеп көрген жоқсың мінекей, хикметін. Сен дәреттің өт, дәреттің тазалығын түсің оны. Осының оның сөзін сенде өзінің өзі түсіне жалғанасың, жұрттың жаңа отырған жаңа әйелдерді саған дереу көрсете қояды. Дұрыс болсын айналықтар. Мынау дұрыс, мынау оны деп. Ана жүрегің не қылып тұрады? Жүрегің айтып тұрады. Жүрегің тыңдап үйренесің. Егер де жүрегің қуанып тұрса, осында бірдеңе бар деген. Жүрегің қарсы болып тұратын болса, аяғын тартпаса, ал осыны сен соны мына бірінші, әуел бірінші класс, менде бұл бірінші класс. Міне. Ертең содан кейін қамшыдан кейін енді екінші класс басталады. Екінші қамшыдан үшінші класс басталады. Үшінші қамшыға жеткен кезде төртінші класқа кіресің. Ол класс деген не ол? Құранның үні. Жеті класс оқуың керек сен. Жеті класты бітіруің керек. Сондықтан сен сол төрт класты қамшыдан өтесің. Осы енді әрі қарай не қыламын ба? Онда сені Алла Тағала бесінші, алтыншы класқа шақырғаны. Осылай кете береміз. Қазір мынау бірінші класс деген ол сезімнің үні, сен ақ пен қараны, жақсылық пен жаманды ажырататын осы сен оны бірінші класс бітіріп ала көрмін 40 күн. Көрдің ба? Қорқын күтір, ана арамасты абай болды, кез келген жерден тамақ өзің алып жүр, осының бәрін өзің соғысың керек. Міне бұл бірінші. Осыны сен үйрендің ба? Онда ертең ана сен қамшыны келген кезде де біз білеміз, сен бұдан өте аласың. Енді сен оның артында саған мүмкіндік, саған жеңілдік береді. Өйткені сен күнде қамшы алмайсың, жұмысың бар, анау бар деген сылтауың белгілі ғой, сылтау шығады. Сондай кезде сен анау тұрған өзіңді кіргізбейсің. Ал қазір көбісі ешқандай дайындықсыз келеді да, сөйтіп арасын өзі алады. Алады да ана өзіне қайтадан кіргізіп алады, сосын ғой пәленшеге барып едік одан түк шықпады дейді. Оның өзінен бірі сен түгілсіз анау керемет деген аққу болам мен деп жүрмін бәрі сұқар болам дегендер қазір солар соны шығам бәрі сол батпақтан ниетім жоқ сондай. Сондықтан саған оны мен құдай біледі, оны уақыт көрсетеді. Саған қазір жағдайда бірінші өзің бақытыңды неғым керек, дұрыстығы бақытты болу мінекей жолы қалай дұрыс өмір сүруге болады сол ғой сенің жер жүрген сол. Өтірік болсын, рас болсын деп мен қорқып отырмын. Мен 40-ын андағылардың туыстарым көбі шоқынып кетті, көбі орыстарымен тұрып жатыр, нетіп жатыр. Мен бармасам даже орыс жерге де көміп тастаушы еді мамкамды. Мен сенен қарамай, Алла Тағала өзі менің жолымды берді.
апарып өзім көп мұсылманшы неттім. Енді менде мені қырқын шығаруға, мен осы жақта өзім шығаралым ба? Болады, болады. Или сізге келіп. Болады. Мына болайда, оның ең дұрысы, мынау қазір кезде. Қалай дұрыс болады? Егерде сіз сен қырқын беретін, оған сен көп адамды қажет жоқ. Өзің туған туыс нелеріңді үйден, үйден былай шығарып, мен оны шақтадан басын қоста, үйден тамақ берермін. Сол жерде ол бірақ оның сен Құранында өткен ана көбісі дәретсіз келеді, көбісі несі келеді сондай. Енді соны сен осына орда болса келдің бе? Сен ордан осындай құдай тамақ бересің. Иә? Құдай тамақ бересің, қатым Құран шығарамын. Міне 40 ерек. Мен ағаның жаназасына бардым. Енді өзі ағайындар бар, жылқы сойылып жатыр, қарап отырсаң сол жерде мен жүрем. Ал қаламат, қанша Құран оқылып жатыр, не болады? Құран жоқ ол жерде. Сосын не істедім? Осындай соққылықта ордамыз бар, орда келдім, бір қойды сойдым, өзім ана дәреті бар, елін шақырып алдым да, Құран қатын шығарып едім, рахатын танып тұрып, бойым не қылып, жүк түскенім. Енді кешегі де тағы енді жүзіне бардым, жүзіне бардым, ал жақты деген дүйен, Құдайға шүкір, үнділерім бәрі бұл қалып, олар ресторанға жасаңын десең, оған жасайды. Сондай қылып, ағыл тегіл адам келіп жатыр, бірақ оны мен ән жерде бір Құран оқыдым да, оны өзіне ұнамады, осында келіп, өз жерден 3-4 адаммен ғана қалыптастырған жайында қатым Құран шығарым. Тағы да қалар жеңілдікке. Маған сабыр сөйлеу керек. Сіз осында сізді келіп, осында сіз дұрыс Құран шығарым. Көмекті деді. Осы жерде қамқорлар келеді, сен анау ақшаңды берсең болды ғой, несін алады. Осы жерден осында шығарым ғана осында құдай тамақ жасайсың да, осы жерден біз сосын отырып, осын таза адамдар келеді бәрі дәреті бар, алақанын жайып сіздің ата-бабаңызды Құран қатым Құран шығарыңыз. Міне болды. Сосын оған бірден жауап келеді және. Көресің артынан. Сол келеді. Артынан жауап келеді. Әйелімізден жауап келе ма, басқадан жауап келе ма, міндетті түсінге кіріп, рахмет айтып келеді. Әйеліме, әйеліме, мен осылай 5-6 он адам жиналды, мен как арақ ішпеді, не етпеді. Енді бұлай енді, егерде сен анау үйінде ол анау жақын ренжейтін адамдарын болмасы көп сүйтті, көбісі анау ол сен неге қырқын жасамадың дегенде ол сен бір Құран тиметтерін айтып, олар қалайда сен отбасында бір тамақ ішпеліп деп ренжейтті, сондай болуы мүмкін. Сондықтан айтып отырсың, ондайларың болса үйден тамақ бересам, сүйтті қоя салды, көңілің қанмасын деп, ол неғылмасын деп, ал бірақ егерде сол қырқынан дұрысы сен осы жерге кіріп кешеде қан шығарып не қылатын болдың ба, одан абзал жоқ та. Сенің 100,000 адам жасағаннан ана байлардың анау неғылып молдан әкеліп астына машина бергенде, ол ана Құран қайшанда таза жерде оқылған, ана өзі дұрыс амал істеген әруақтарымыз келіп әуендіріп, ол анадан 100 есе артық. Сол маған жеңіл болып қалды. Вот осындай самый-самый вопростарды алады. Оған шешіп беремін, саған қазір осындай керек. Сол керек. Саған атаның қарауын қырық қарауын көтеру керек. Сенде осыданып кеткен аруақтарың бәрі қан тозақ сон сұрап жатыр да. Сосын әр жағым қалай болады, оны Құдай біледі. Сен кім болады, не болады. Тек бірақ нәрсе маған сол шарт, сен қазір мына қамшыңызда мен сенің өмірің қиындатқым келмейді. Өйткені оған да қиын. Сен әлі дәретті алаңды меңгермей жүр, сен өмірің қиындатып жіберемін да. Өйткені өзің кім деді, не шығатын. Олар өзіне шабуыл жасайды, олар біреуді кеп алдап алып келеді, не қылады, саған жамандық көбейеді да, сен оған қарсы тұруға қазір әлің келмейді. Келмейді. Сондықтан анау нені оқы, ананы дұрыстап өзің, содан кейін кім бар ғой, Рауза бар ертең, бір айдың ішінде өзің сезесің, соған дайынмын деген кезде, мен де дайын оған. Келісіп қойды. Келісіп қойды. И вот екінші вопрос, менің қызым, әйелім мен кірді неке қидық қой, 10 жыл ол ауырып нетіп, мен оларды тастамай. Бүкіл тоқсы арқасы шықтым, тастамадым ана әйелді. Қызын оқытып, 23 жасқа толды, ана жігіті мұсылмандық алып, не, мен оны білмеймін, ол немец, 5 жыл дейді, намазға жүріп жүрген дейді, жуаз жақсы жігіті. Ол мен қазір, пока өледі мен неге, қалайды, заңша тұрмайым, бұдық ол мен асырай алмай, нетпейді. Қызым екеуі өзі 4-5 ай бірге әкешкелерінің үйінде тұрбатыр. Қазір ол шешім, отыз ол, оны тастай алмайым. Мен айтым, сен менің балам, сен менің қызымсың. Енді действительно, ақылды, не, от. Бұның бәрі неден пайда болады? Осының бәрі мұнау, қазір мұнау шайтан арласып отыр, қызың қазір дәретсіз жүреді, жаулықсыз жүреді.
Сонан кейін осындай жағдай болады міндет тұр. Әбілістің өзінің тұрған алғына қойған нәрсе, адамдарды бөлшектеу де, біздің арамызға араздық салу, бізді кәдімгі бір-бірімізге қоспа, ол әбілістің жұмысы ғой енді ол. Ал ол құдайдың алдында уәде берген. Сонан кім шығады, сол ғана құдайға жақындайды деген. Сондықтан бұл жерден сен қырғызыңды кәз сен оған анау өйт бүйт деп айтқанмен сенде пәтуа жоқ, өйткені сен әлі он-ақ күн болды сен өзіңде не отқаның. Сосын сені тыңдамай. Сондықтан сен не істейсің? Сен әуелі аруаққа осындай не қыласың, жаңа амалда бұнда боласың. Сен енді сөйтіп жаңа үйерді не қылатын болсаң, сол қатын құран шығады жеті ата құрамаңа. Сосын құдайдан сұра да. Пайғамбарымыз айтты ғой, құдайдан не сұрайсың? Сен бәтенге бауына дейін құдайдан сұраңдар дегенді, сонан арабтар не көрткенде біз дұға тілей берсек болай жоқ, амалмен сұрау керек. Сен әрбір амал жасап, құдайдан сұрап, құдай міндетті түрде жауап береді. Амал не? Осындай өлі риза ғой, тірі байымас деген. Өсіпсен. Анау нені сұрайын деген, вот жеті атаңа, жеті атаңа дейсіңіз, вот мен өз аталарыма, әжелеріме сұрайын ба, жеті атаң. Мейлі, өзіңнің сол сен, сол әжеліңнің әжесі, нағашы жұртың, қайын жұртың, әйелің жұрты, солардың бәрі есіңе нүсіп, кім біледі, соның бәрі жина дейсің бұл. Мейлі, сосын сендермен жақсы қатынасып кезінде. Дос болды, әкеңмен дос болды, шешеңмен дос болды, әжеңмен дос болды. Соларды мүмкін Құранда мәтетін бұл. Осы қосындардың бәрі қосу керек. Сөйтіп қатын Құранға, сөйтіп тізімді қосса, Құранға қосытайын ба? Оны кім Рауза түсіндіреді енді оны? Жоқ, оны жағын түсіндіреді. Соны сен тізімін сөйтіп қыл, сонан кейін ең оқ вақыт келеді. Бұна сен қазір осы қамшыдан өтесің, сонан кейін жаңа айтылды ғой, мына жеті класс бар деп. Сен соңына үшінші, төртінші қасқа келген өтсең, Құдай қасы үш қамшын, өзі сен өз ішінен сөйлей бастайды. Міне, бірінші, сол ана ішінен сен әбіз сөйлемеу керек. Әбіздің жаңа пері кіріп ал, сенің ішінен әруақ сөйлеу керек. Мына жүрегің сөйлей бастады. Мұндай сұрақтарды бізден сұрамайсың, өзің айтып отыр. Саған жолдан кеткен өзіңді айтады, оңға бұрылма, ананы істеме, деп ішінен айтып тұрады. Адам өзін тыңдау, жүрегімен тілдесу керек. Қырқыншы шығар деп Алла Тағала сізді жіберді. Болды, сол жолмен. Жүрегің сол, жүрегіңді тыңдап үйреніп тұрау, дәретіне жансайын сен жүрегің тыңдайсың да, жүрегің айтып тұрады. Сосын енді ол енді еркексің, сен қазір 55 келдің, сен нағыз кемелге келген нағызсың ғой, сен керексің қазір. Сенің осы жағдайын өзінде ертең сол қасиетті тұрғанда, саған көрсетіп тұрады бейді. Өйткені әйелге өзіне әйелге сенбеймін мен, өйткені ол күйеуімен бір жағдай болғанда, әйелдер жақсыны да жаманды да көреді. А еркектерге Алла Тағала егер осындай сен тазалықсың, оны жамандықты Алла Тағала өзі уәде берген. Мен елшілерді еркектерден ғана тағайындамын, яғни мен еркектерді қорғап жүремін деген сөз. Сондықтан енді сен соған менгер сон сауап жаса ата-бабалар оны кім біледі қандай болады. Әрі қарай бақытты боласың. Сүйген сол қасиет меңгеретін болса, саған қандай осы аққу сон небір кәрімет қазақтың әйелдері қыздары бар, тиет бол. Ол 100% болған немі. Бірақ әуелсен сен өзің дұрыс болады. Анадай өзі дәрет ұстамайтын, шариғат көнбейтін, мен сені жақсы көрдім деген оған сенбе. Осы әбілістің араға не салып қойған. Ондайға сенбе, абай бол. Ондайға бір кірдің да, ол ұйық сияқты сені тартып кетеді әрі қарай. Ешқасында оны әйел сен түземдей қаласың, Құдай түземес. Ол құдайдан қорқыныш жоқ, өз ізденген өзі немесе дәрет мана менде ұнатма, Құдайдан ұялатын болмады ма? Ол сені адамнан ұялмайды ол ешқашанда. Ертең сен шамалы не болғаның, сен меңгеріп алып, үстіңе мініп алады сосын. Жылан болып, мойнына оралып алып, мен бір қандай жақсы болды. Ол мені өзім тәжірибемнен өткен. Сондықтан абай болды. Кім қандай болсын, ақсақ болсын, қисық болсын, құдайдан қорқатын болса, бұда содан сұлу әйел жоқ. Мінекей. Сондай да адам бар менде. Оны өз көрсетеді. Кім көрсетеді? Алла Тағала көрсетеді. Саған кім лайықты, оны біз білмейміз. Сен өзің де білмейсің. Оны кім саған лайық екенін Құдайдың өзі көрсетеді. Сондықтан Құдайға жақында. Мен саған айтып отырған болса Құдайға жақындамын да. Бақытты болудың тәсілі осы оқымай нәрседе тұр да, ол өзінде тұр. Сондықтан енді ана кез келген тырнақ сояуда кез келген жерде тамақты соны осы қиын саған. Соны осы басынан меңгеріп бүгін емі. Ертең ішіңнен шыға бастаған кезде тамақпен қайтадан кіргізіп аласың сен. Өйткені әйелім жоқ, мен сендерден қорқатыным сол. Қайтадан кіргізіп алады. Біреу әйел сен жақсы көріп тамақ дайындап әкеліп беруі мүмкін жұмысқа. Мынаны іш деп кіргізеді сөйтіп. Енді солай салады да. Я болмаса үйіне шақырып алып тамақ беруі мүмкін. Сосын бәрін сен әуел үйрен. 40 күн енді сен 10 күн не қылдың ба? Енді осы ордаға келдің, уәде бердің. Енді саған енді 30 күн тағы уақыт берейік. 30 күннің ішінде сонан кейін сосын бастаймыз. Бұл 30 күннің ішінде сен бірінші классты меңгерсең,
мына шариғаттың екен, оны жүрегің айтатын, сол кезде айтасың осы әңгімені тағы да. Қалай меңгерген, қалай не болған, қандай сынақ болған, қандай не болғанда өз алдына келген ол сынақты табылмай кетеміз. Солардың кедергіні өте білсең, онда сен қамшыға дайынсың, біз әрі қарай жалғастырамыз. Ал осы